Саламатсыздарма, оқушылар білім алаңына қош келдіңіздер химия пәні оныншы сынып бүгінгі сабағымыздың тақырыбы металдардың жемірілуі және жемірілудің алдын алу шаралары бүгінгі сабақта сіздер коррозия түрлерімен танысасыздар коррозияның болу себептерін білесіздер және оның конструкцияларын пайдалану ұзақтығына кері әсерін туралы түсінік аласыздар екіншіден металдардың қатысуымен жүретін химиялық реакциялар теңдеуі бойынша құрамында қоспасы бар реагенттер теориялық мүмкіндікпен салыстырғанда практикалық шығымның массалы үлесі туралы есептер шығару жолдарын үйренесіздер бүгінгі сабаққа қатысты тірек ұғымдар металдар коррозиясы жемірілу химиялық коррозия электрохимиялық коррозия жемірілудің зияны пассиваторлар және активаторлар ал енді оқушылар мына суретке қарап не байқадыңыздар қандай түсінік алдыңыздар ойларыңызбен бөлісе отырайық дұрыс айтасыздар оқушылар металдар коррозиясы металдар мен құймалардан жасалған өнеркәсіптік қондырғылар ауыл шаруашылық техникасы қатынас көліктерінің тетіктері энергетика және химия өнеркәсібінің қондырғылары жемірлуге ұшырайды Жемірлудің келтірген зиянынан метал бұйымдар пайдалануға жарамсыз болып қалады бұл тіпті түрлі апаттарға соқтыруы мүмкін сондықтан жемірілу процесінің негізін біліп оның зардаптарын болғызбау жолдарын үйрену керек ал енді оқушылар кішкене бейне зертханаға көңіл бөлейік иә оқушылар бейне зертханадан сіздер көрдіңіздер яғни темірдің қандай уақытта қандай коррозияға ұшырайтындығын енді металдар мен құймалар әртүрлі заттармен жанасқанда олармен әрекеттесіп химиялық қосылыстар түзетін байқадыңыздар әсіресе жаңбыр топырақ ылғалы ауа әсерінен қоршаған ортадағы металдар бүлініп желінеді бұл кезде металдан жасалған бұйымның қасиеті мүлдем өзгеріп ол біртіндеп бүліне бастайды бұл өте зиянды әрі қауіпті үрдіс жемірлу деп аталады латын тілінен аударғанда коррозия деген сөз желіну деген мағынаны білдіреді сонымен қоршаған орта факторларының әсерінен болатын металдың желіну құбылысы жемірлу яғни коррозия деп аталады жемірлу механизміне қарай химиялық және электрохимиялық болып бөлінеді химиялық жемірлу электр тогын өткізбейтін ортаның әсерінен бензин керосин және тағы басқа заттардан пайда болады олар металдардың әртүрлі бейэлектролиттермен газдармен сұйықтармен әрекеттесуінен жүреді бұған газ құбырларының зымыран қондырғыларының түрлі тетіктері ұшырайды металдарды жоғары температурада өңдегенде химиялық жемірлуі жүруі мүмкін электрохимиялық жемірлу металдардың су немесе электролит ерітіндісі қатысында басқа металдармен жанасуы кезінде бүлінуі электрохимиялық жемірлудің жүруінің басты себебі электролит ерітінділерінің болуы өзен мен теңіз суларындағы кеме корпустары мен гидроқонғын қондырғылардың болатты арматураларын татпасуы қышқыл сілті тұз ерітінділерімен жанасатын химиялық өнеркәсіптің қондырғылары және жер астында құбырлардың бүлінуі мысал бола алады химиялық жемірлуге мысал ретінде металл және қоршаған ортаның тотықтырғышы ал тотықтырғыштар ретінде оттегі болуы мүмкін хлор күкірт диоксиді көміртек диоксиді қатысында жүруі мүмкін және реакция өнімі мысал ретінде метал екіден бір бөлігі оттектің қоспасы металл оксидін түзеді сіздерге мынандай реакция теңдеуін ұсынып отырмын темір хлормен әрекеттесіп темірдің үш валентті хлоридін түзеді мыс оттекпен әрекеттесіп мыстың екі валентті оксидін түзеді ал электрохимиялық жемірілу тотығу тотыздану процесінде электрондар белсенділігі жоғары металдан яғни анодтан белсенділігі төмен металға катодқа өтеді нәтижесінде белсенділігі жоғары металл коррозияға ұшырайды бұл процестер былай жүреді қышқылдық ортада және бейтарап ортада қышқылдық ортада тұз қышқылы темір әрекеттесіп нәтижесінде темірдің екі хлориді түзіледі және сутек газы бөлінеді Анотта темір катодта мыс иондары жүреді Жемірлі процесінің жинақталған теңдеуінің мағынасы электронды берген элементтің тотығу дәрежесі артады яғни тотығу үрдерісі жүреді ал электронды қосқан элементтің тотығу дәрежесі кемейді яғни тотықсыздану үдерісі жүреді мұнда тотықтырғыш тұз қышқылы болып тұр ал темір тотықсыздандырғыш рөл ойнап тұр бейтарап ортада су және оттек қатысында жүретін реакцияда біз темірді сумен және оттекпен қосып әрекеттесіп нәтижесінде темірдің үш валентті гидроксидін түземіз яғни тұнба аламыз дұрыс айтасыздар жемілу процесінің жинақталған теңдеуі бойынша электронды берген элемент тотығу дәрежесі артады тотығу үдерісі ал электронды қосқан элементтің тотығу дәрежесі кемейді тотықсыздану үдерісі жүреді міне оқушылар бұл электрохимиялық жеміуде жүрген үрдістер енді коррозия туралы бейнефильм көрейік металдардың электрохимиялық коррозиясы атмосфералық топырақтық аэрациялық немесе қалыпты емес деп те аталынады және контакттық болып бөлінеді электрохимиялық жемірлі жаңа ғана көрген видео фильмнен бене фильмде электролиттердің катод пен анодтарға судың оттектің қаншалықты әсер ететінін байқадыңыздар ал енді мына суретке қараңыздар жеміруіне дейінгі біздің металдардың бет бейнесі және жеміруінен кейінгі бет бейнесі қорғану жолдары мынадай металдарды қорғаныштық бетті қабаттармен қаптау яғни лактау сырлау ә, немесе эмальмен әшекейлеу металдың бетін басқа металмен қаптау мырыш қалайы никель хром деген металдар пайдаланылады жемілуге тұрақты құймалар алу мысалы болат сүйенішті протекторлық қорғау және соңғысы металдарды жаңа конструкциялық материалдармен алмастыру оларға пластмассалар шыны пластикалар және тағы басқалар жатады жалпы металдар белсенді оксид қабыршасы бар жемірілуге қатысатын және жемірілмейтін болып бөлінеді оны мына таблицадан байқадыңыздар белсендіге калий кальций натрий магний жатады алюминий мен мырыш оксидтік қабыршасы бар металдар ал жемірілуге қатысатындар темір никель қалайы қорғасын және мыс ал жемірілмейтіндерге жататындар бекзат металдар бекзат металдарға біз күміс платина аурум және сынапты жатқызып отырмыз сонымен пассиваторлар дегеніміз не және активаторлар дегеніміз не деген ұғым сұранады көптеген металдардың бетін азот қышқылы тәрізді тотықтырғышпен өңдегенде жемірлі үрдісі баяулайды металл бетінде түзілетін оксидтің жұқа қабаты оны тоттанудан көп уақыттар бойы сақтап тұрады мұндай металл бетінде қорғаушы қабат түзіп тоттануды азайтатын заттарды пассиваторлар дейміз ал керісінше жемірілді өршітетін заттар активаторлар деп аталады оған хлор ионы мысал бола алады теңіз суы осы ионның әсерінен металдарды өте тез бүлдіреді суда ерген оттек те жемірілуді өршіте алады білгенге маржан мынандай құймаларды білгендеріңіз жақсы жез мельхиор болады жездің 60 тоқсан пайызы мыстан тұрады қырық он пайызы мырыштан тұрады олар жемірілуге тұрақты иілгіштігі жоғары қолдану саласы машина жасауда химия өнеркәсібінде тұрмыстық бұйымдар өндірісінде Мелхиор сексен жетпіс пайыз никелден он сегіз пайыз мыстан қалған темір марганец қоспасынан тұрады бұларды жемірлуге тұрақты түрі әдемі медициналық техникада тұрмыста қолданылатын ыдыстар және әшекей бұйымдарда болат 90 пайыздан астам темірден тұрады 2% пайыз көміртек және қалғаны марганецтен тұратын құйма беріктілігі қаттылығы жоғары машина транспорт тұрмысқа қажет бұйымдарда қолданылады асындағы суреттерге мән берсеңіздер таттанбайтын болаттан жасалынған бұйымдар және қорғаныштық қаптауы қаптауы бар заттар көрсетілген қорғаныш беттік қаптамаларды металдық және бейметалдық деп екіге бөлуге болады металдыққа никель қорғасын мырыш және тағы басқа металдармен қапталатын заттар айтылады ал бейметалдыққа лак сыр эмаль және басқа заттармен қапталатын заттарды айтуымызға болады ал енді бекіту тапсырмалар етінде химиялық диктантты орындап көрейік яғни кері байланыс сіздерге мына тапсырмада асында көмекші сөздер берілген мына бос тұрған орындарға сол сөздерді қойып сөйлем мағынасын аяқтау уақыт берілді ал енді дұрыс жауабымен салыстырып көрейік қоршаған орта факторларының әсерінен металдардың бүліну құбылысын жемірілу деп атайды бұл тотығу тотықсыздану реакциясына жатады металл атомы ионға айналады металл неғұрлым белсенді болса соғұрлым тез бұзылады тотығу процесіне атмосферадағы оттегі мен су буы әсер етеді химиялық металдар мен оның құймаларының жемірілуі электр тогын өткізбейтін ортада болады электрохимиялық жемірілу металдардың су немесе электролит еріндісі қатысында басқа металдармен жанасу кезінде білінуі деп жазылады оқушылар мен ойлаймын сіздер бұл тапсырманы дұрыс орындадыңыздар ал енді оқушылар бүгінгі сабағымыздың екінші бөлігі есептер шығаруға арнаймыз бекіту тапсырмалар ретінде біз бүгін металдар қатысуымен жүретін химиялық реакциялар теңдеуі бойынша құрамында қоспасы бар реагенттер теориялық мүмкіндікпен салыстырғанда практикалық шығымның массалық үлесін туралы есептер шығару жолдарын үйренеміз номер бірінші есеп бізге берілгені массасы 120 грамм темір үш валентті оксидін көміртекпен тотықсыздандырғанда массасы 67,2 грамм темір түзілді темірдің теориялық мүмкіндікпен салыстырғандағы практикалық шығымын анықтауымыз керек берілгенін жазамыз бізге темір үшвалентті оксидінің массасы 120 грамм берілген және таза темірдің массасы 67,2 бүтін грамм берілген біз теориялық мүмкіндікпен салыстырғандар практикалық шығымды табуымыз керек шешуі бойынша бірінші реакция теңдеуін жасып, теңестіріп алу керек темірдің үш валентті оксидін көміртекпен әрекеттестіріп таза темір және көміртек оксидінің көміртектің төрт валентті оксидін алдық дұрыс теңестіру бойынша темірдің үш валент оксидінің алдына екіні қойдық көміртектің алдына үш қойдық шыққан темірдің алдына төрт қойдық және көміртектің төрт валентті оксидінің алдына үш қойдық реакция теңесті ал енді оқушылар берілген темірдің үш валентті оксидінің молярлық массасын 160 алпыс граммға теңеп алдық одан оның массасын таптық 2 мольға 160 алпыс грамм мольді көбейтіп 320 грамм алдық Дәл сондай немен таза темірдің малярқы массасын 56 грамм мол деп алдық. Оның массасы 4 мольға 56 грамм молді көбейтіп, нәтижесіне 224 грамм алдық. Енді біз оқышылар пропорция құрамыз 120 грамм темірдің үш валенті оксидінде x грамм темір бар. Ал 160 грамм темірдің үш валенті оксидінде 224 грамм темір бар деп алдық. Енді 120 ны 224-ке көбейтіп, 160-қа бөліп, нәтижесіне 84 грамм темір алдық. Арғарай, өнімді теориялық мүмкіндікпен салыстырағаны практикалық шығымды есептеу үшін, біз 84 грамм темірде 100% деп алып, 67 бұтын 2 грамм темірде X деп аламыз. Нәтижесінде жауабымыз 80%-ға тен болды сонымен оқушылар бұл есептің жауабысы темірдің шығымы 80% пайыз болды мен ойлаймын сіздер оқушылар мына есепті шығару жолындарын түсінген боларсыздар екінші есепке көңіл аударайық отыз екі бүтін грамм мырыш оксидінен алюминий термия әдісі арқылы жиырма төрт грамм таза мырыш алынды өнімнің шығымын талыңдар дейді берілгенін жазамыз мырыш оксиді отыз екі грамм және практикалық массасы мырыштың 24 төрт грамм табуымыз керек өнімнің шығымын шешуі бірінші біз алюмино термия реакция теңдеуін жазамыз мырыш оксидін алюминиймен әрекеттестіріп таза мырыш және алюминий оксидін аламыз реакцияны теңестіреміз мырыш оксидін алдына үш қоямыз алюминийдің алдына екі қоямыз мырыштың алдына үш қоямыз және алюминий оксидінің алдына ешқандай сан қоймаймыз өйткені реакция теңесті ал енді оқушылар мырыш оксидінің молярлық массасын есептеп аламыз онымыз бізде 81 грамм мольға тең енді мырыштың зат мөлшерін табу үшін мырыш оксидінің зат мөлшеріне теңестіреміз сонда 32,4 екі оннан 4 граммды 81 грамм мольға қысқартамыз нәтижесінде 04 бүтін оннан моль қалады иә yeah? салыстырмалы молярлық массасы мырыштың 65 бес грамм мольға тең енді мырыштың теориялық массасын есептеу үшін 0,4 бүтін оннан мольды алпыс бес грамм мольға көбейтіп жиырма алты грамм массаны аламыз ал енді оқушылар бүгінгі өткен формулаға қалған шарттарды қоюымыз керек сонымен өнімнің шығымын таңу, табу үшін практикалық массаның, теориялық масса қатынасының 100 пайыз көбетіндісі деген формуламыз бар. Яғни онымыстен 24 граммды 26 граммға қысқартып, 100 пайызға көбейтеміз Нәтижесі 92 пайыз болды. Сонымен бұл есептің жауабысы мұрыштың шығымы 92 пайыз болды. Міне оқушылар, біз бүгін теориялық мүмкіндікпен салыстырғандағы өнімнің шығымын есептеу жолдарын мен таныстық ал енді оқушылар сабағымызды қорта келе коррозия бүгін сіздер коррозия түрлерімен таныстыңыздар коррозияның болу себептерін білдіңіздер және оның конструкцияларының пайдалану ұзақтығына кері әсерін түсіндіруді білдіңіздер және де сонымен қатар металдар қатысуымен жүретін химиялық реакциялар теңдеуі бойынша құрамында қоспасы бар реагенттер теориялық мүмкіндікпен салыстырғанда практикалық шығымның массалық үлесі туралы есептер шығару жолдарын үйрендіңіздер қосымша ресурс ретінде химия оқулығы оныншы сыныпқа арналғанды пайдалансаңыздар болады ал оқушылар келесі сабаққа дейін сау сәлеметте болыңыздар назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет